Ресей билігі ішінара мобилизация жариялағалы Қазақстан шекарасына ағылған кісі қарасы көбейді. Осыған орай белсенді топтар екі ел арасындағы шекараны жабуды ұсынып отыр. Біз осы тақырыпты экономист Бауыржан Ысқақовпен талқыламақпыз. Бауыржан Мырза, қайырлы кеш. Қазақстан мен Ресей шекарасы жабылса, елдегі ахуал қалай өзгереді? Отандық өндірушілер ішкі нарықты қамти ала ма? Жалпы біздің Қазақстанның экономикасындағы Ресей тауарларының, Ресей қызметтерінің тағы да басқа халықтың қажеттілігіне сәйкес тауарлардың үлесі 50%-ден асып кетіп отыр. Яғни біз егерде шекара жабылған жағдайда біз осындай бір халықтың арасында тапшылықтың орын алуына үлкен мүмкіндік беріп алуымыз мүмкін. Одан кейін жалпы осы мынау біздегі егерде халықтың тұтынатын тауарларын саналайтын болсақ, Ресейдің компанияларының үлесі өте жоғары. Және де осы бір нақты осыдан жабылған жағдайда біздің отандық кәсіпорындар осы бір олқылықты, осы бір орынды жауып алады деп мен де айта алмаймын. Өйткені жалпы негізгі біздің импортқа деген тәуелділігіміз 85-90%-ға дейін жетіп отырғандығы белгілі. Яғни тек Ресейдің өзі жабылған жағдайдың өзінде біз басқа да мемлекеттерден алғанның өзінде біз ішкі сұранысты қанағаттандыра алмаймыз. Сол үшін енді мынау қазіргі болып жатқан жағдайдың өзін бір біздің экономикамыздың жалпы даму нарықтық экономикалық бағытының әлі де шикі тұстарының жоғары екендігін көрсететін бір фактор деп айтуға болады негізінен. Яғни шекара жабылса тапшылық болады. Ал оның салдары тікелей бағаға әсер етеді ғой. Қазақстан Ресейден басым бөлігі мынау көлік саласына байланысты, соның қосалқы құралдары дейміз, ауыл шаруашылық техникалары бар. Жалпы азық-түліктің бір 20-25-тен астам түрі осы Ресейден бізге экспортталғандықтан, біздің мемлекетке келгендіктен импортталып. Яғни осы салалар, осы тауарлардың түрлері қымбаттайды. Яғни ол кем дегенде 30-35%-ға дейін қымбаттауы мүмкін. Өйткені жалпы біздің ел әлі де жаңағындай осыған сәйкес келетіндей өзімізде бір бизнес ортаның болмауының өзі осы жалып алған жағдайда 45-50%-ға дейін қымбаттап кету қаупі бар деп өзім ойлаймын. Бауыржан Мырза, тұшымды сұхбатыңызға рахмет.